Қай кезде аналар өзіме өзіме ұнамай қалды. Қай кезде ұнамай қалады сөз? Ол көп ол менде ұнайтын кезінде ұнамайтын кезінде көп. Мысалы, сіз қазір жалпылама айтып тұрсыз. Қай сәтте мысалы? Жек көремін мен өзімді. Жалқаулығым жек көріп. Ұмшақтығым жек көремін бала күнімнен. Содан кейін біреудің бетіне айтып тастай алмаймын, үндемей қаламын. Сонда жек көремін. Бірақ кейін ойлаймын да ойлаймын, ай осы мүмкін дұрыс шығар менікі. Мен неге оны түзетуім керек? Қайым болып жүре берсін. Ынжық. Ал ынжық адамнан, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, жалқау адамнан, бетке айта алмайтын адамнан жақсы жазушы болуы мүмкін бе? Жақсы адам, қоғам қайраткері, зиялы шығу мүмкін бе? Мен өзім білемін өзім құнымды. Бірақ оны мен осындаймын деп айтқан сәттен бастап жазушы төмендейді. Менің екі кейіпкерім бар, жазып Әкім Тарази деген күнделік жазады. Бүркілбай деген бір кейіпкерім бар. О да әкім. Ол да жазады күнделік. Бір күнделікті екі адам жазамыз. Бүркілбай Әкімді сынайды. Сол кезде Әкім Бүркілбайға рахмет айтып отырады. Бүркілбай деген мен Мәжит бегарын қойған, содан кейін Шәкен Айманов іліп алып кеткен атым бар кинода. Сол Бүркілбай менің досым. Сырласамын. Ол айтады, ей Әкім, сен итсің дейді. Ыза боламын. Көбінесе күнделіктер жарияланып жатады ғой. Мысалы, ертең сіз сол күнделігім, осы күнделігім жариялансын деп рұқсат бересіз бе, рұқсат етесіз бе, әлде өзіңіздің үйіңізде балаларға мұра болып қалсын дейсіз бе? Мен жарияламаймын. Жазған шығармаларым бәрі біздің отбасының үшеуінің иелігінде болады, мен дүниеден өткен кезде. Солардың еркіне беремін. Аға, ағылшын ақыны мәдениет танушы Мэтью Арнольд әдебиетте шедевр тудыру үшін жалғыз талант аздық етеді. Ол үшін алдымен өз уақытында сезінуім керек дейді. Мысалы, сіз өз уақытыңызды сезіне алдыңыз ба? Мен сол уақыттың баласымын деп ойлаймын. Уақыттың мен төл баласымын. Мен әкем 7 жасымда өзі сұранып соғысқа кетті. Нағашымның үйінде жүрдім, атамның үйінде жүрдім, нағашы әжемнің үйінде жүрдім. Себебі артық ауыз тамақ жейтін ол кезде ауыр болды. Атам есептемеңізіп алып нағашыма апарып тастады. Нағашым неде жаяу жетектеп апарып екінші нағашым апарып тастады. Осы күнде сеземін соның бәрін. Менің Ақбердінің ауласы деген әңгімем бар, пойызым, хикаят. Сонда соның бәрі бар. Бір сұрақ қойған едік, баяғыда студенттер жиналысқа шақырып кездесуге. Өмірбаяныңызға байланысты шығармаңыз бар ма деп. Сонда мен айттым, менің өмірбаяныма байланысты бірде бір шығармам жоқ. Бірақ менің бірде бір шығармам өмірбаяныма байланысты емес. Бірде бір шығармам жоқ. Мен әкімді жазбаймын онда. Мен кейіпкерімді жазамын. Кейіпкер сізді таңдайды ма? Сіз кейіпкер таңдайсыз ба? Әрине, мен таңдаймын. Ол менің санамда туған балам менің. Ал қаншалықты сол кейіпкерді өзгертесіз, мысалы бір кейіпкерді көрдіңіз, е? Қаншалықты оны әсірелейсіз, қаншалықты бояйсыз оны? Боямаймын. Еш уақытта боямаймын. Кемшілігімді айтамын. Сіздер Роза апай екеулеріңіз өткен жылы әлем әдебиетіне қосқан үлестеріңіз үшін марапатталдыңыздар, е? Мырзан Кенжебай деген ақын былай деп айтады, әлем әдебиетіне Әкім Таразидің қосқан қандай үлесі бар, оның қасында Роза Мұқанованың қосқан қандай үлесі бар, мен оларды әлем әдебиетіне қосты деп мүлдем айта алмаймын. Мысалы, осындайлар, осындай пікірлер болды ғой. Сіз өзіңіз қалай ойлайсыз, қай еңбегіңізбен? Мырзанға рахмет. Мырзан Кенжебай. Иә, айтқаныңа рахмет. Қай еңбегіңізбен мысалы әлем әдебиетіне үлес қостым деп ойлайсыз? Розаға Мәңгілік бала бейне деген спектакль 18 жылы жүріп жатыр. Қызылаған, е? Қызылаған. Мәңгілік бала бейне театрдағы. Театрда жүріп жатыр. Қазір 6 театрда жүріп жатыр.
сол үшін берді деп ойлаймын. Деп ойлаймын, себебі бір шетелден біреулер келіп, театрда жүр екен деп естіген. Менің анау Қорқау жұлдыз деген романым. Екі жыл болды, неге шықты, ағылшын тілінде. Соны Чехия қалдырды, мені сұрап, қайдан алуға болады деп. Чехияға заказ беріңіз, осылай ағылшын тілінен аласыз деп. Беретті ойлаған жоқпыз, ояқ астынан. Мысалы, қазір Астанада зиялы қауым әдеби орта жоқ, қалыптаспаған, зиялы қауымның бір-екі өкілін ғана көріп қаласын, көзіміз шалады. Соның ішінде Роза Мұқанова мен Әкім Тарази жүреді. Олар билікке жақынырақ жағдайларын жасап алған деп айтып жатады. Мен Әкім Димаш Ахметовтің кезінде өстік. Өмірімде Димекеңе мені қабылда деп өтініш жасаған емеспін. Бірде болсын, иә. Еш уақытта. Өзі жөнеке деген кезде шақыратын. Жағдай сұрайды. Мына Нұрсұлтан Әбішұлы 21-ші жылы отыр. Бір рет мені қабылдаңыз деп айтқан емеспін. Өзі реті келеді. Адами қатынасымыз бар. Адами қызметі емес. Осы кісінің олай маған жылы сөйлеп отырған кезін пайдаланып қалайын деген кезім болған емес. Ештеңе сұраған емеспін. Сіздерге қаншалықты жағдай жасап берді қазір? Әкімдік жасап берді ме? Онды жасап берді деп айта алмаймын. Өзі тағдыр ғой адамның. Тағдыр болады. Біреудің қолымен алған сияқты болып көрінесің. Бірақ оны Алла береді. Мен көшіп келгеннен кейін, 23 күннен кейін бір азамат атын айтпай ақ қояйын.